Сәлем достар, егер үйіңізде қатып қалған нан болса, оны лақтырмаңыз. Одан да мынандай дәмді қылдырып тағам жасайық. Ал сіздер каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ең алдымен мына нанның үстіне толтырып суық суды құйып қоямыз. Ол әбден жібуі керек. Сосын суын ағызып, жақсылап мұжамыз. Кейін бір орташа пияз, бір сәбіз, 2 картопты аламыз. Сәбізді, картопты ұсақ өткіштен өткіземіз. Пиязды жақсылап ұсақтап тураймыз. Осының бәрін бір ыдысқа салып, қасына 1 килограмм жібіп тұрған фаршты саламыз. Үстінен 2 жұмыртқа, 1 қасық тұз, 1 қасық қара бұрыш қосамыз. Осының барлығын енді жақсылап араластырамыз. Әбден араластырып алғасын, бір кесе суға қолымызды малып отырып, осындай әдемі котлеттерді жасаймыз. Оларды екі жағынан қызарғанша қуырып, бір ыдысқа жинаймыз. Барлығын қуырып болғасын, осылай мантоварканың ішіне бір-бірлеп қоямыз. Уақыт үнемдеу үшін мантоварканың астыңғы ыдысына ыстық су құйсаңыз болады. Су қайнаған уақыттан бастап 20 минут ішінде тағамымыз дайын. Ал енді гарнирін жасайық. Бүгін менде күріш. Күрішті жақсылап жуып, тазалап аламыз. Күріштің суын барынша төгіп, сәл кептіреміз. Кейін 150 грамм майды табада ерітіп, соған күрішімізді қуырамыз. Дәміне қарай тұз саламыз. 2 кесе күрішке 5,5 кесе су құйып, жақсылап араластырып, қайнатамыз. Қақпағын жауып қоямыз. Кейін арасында өстіп араластырып тұрамыз. Күрішті осылай әдемі қып қою үшін кесені қолдандық. Көкөністермен әдемілеп әсемдеңіз. Астарыңыз дәмді болсын. Біздің каналға тіркеліп отырыңыздар.